14-чи Наурызда елimizдин батыс өңүрлери Наурыз мейрамынын басы көрсү мерекесин атап өтүп жатır. Бул күндү амал мерекеси деп да айтат. Халык кыстан аман эсен чыкканына көктөмге аяк басып туыс туган көрсү көлөм менен жүздөшкөнүнө кубанып, кол алысып төс кагысат. Бир-бирине деген араздык, өппе-реништи умутуп амандык тилейт. Осыган орай Махамбет Өтемісов атындагы Батыс Казакстан университетинде мерекелик шара өттү. Кең көлөмдө өткөн иш-чаранын сенин улуттук кийимдеги ұстаздар мен жастар келтірді. Бұл шараға жалпы 6 факультет бар университетімізде. Сол 6 факультеттің студенттері және де ұстаздар қауымы барлығы атсалысып, әрдайым жыл сайын дәстүрге айналған осы амал мерекесін, көрсі айт мерекесін бір-бірімен қауышып аса күтетін мерекелеріміздің бірі. Және де бұл кешірім айы, жаңа айтылғандай кешірім айы. Біздің жер анамыз баршамызға байлық, берекесін, бірлігін, татулығын берсін деп тілек айтқым келеді. Мерекелік шара театрландырылған көрініспен басталды. Кейін қыз-жігіттер бұрала билеп жиналған көрермендерге мерекелік шашу шашылды. Салт-дәстүрімізге сай ақ пен бауырсақ ұсынылды. Жастар өнер көрсетіп мерекелік көңіл-күй еселене түсті. Жалпы бұл мереке халықтың Наурыз мерекесі алдында мәре-сәре болатын күндерінің бірі. Бұл күн қол алысып көрісумен ғана өлшенбейді. Адамдар арасындағы бұрынғы өкпе-реніш кешіріліп араздық ұмытылады. Жақын адамдар бір-біріне амандық саулық тілейді. Көрсу ағайын мен туыс арасындағы байланысты бекітетін тамаша дәстүр. Сондай-ақ жас үлкендерге ізет көрсетіп, ілтипат білдіретін дәстүрлі көрініс. Өйткені көрсу салты бір күннің аясымен шектеліп қоймай, жыл бойы жалғаса береді. Адамға үлкенге деген құрмет, бір-біріне деген сенім мен бір-біріне деген не ақ, не тақымын болу керек, бейілдері кең болу керек. Негізінен қазақ халық бірден бір-біріне кешірім сұрады деген. Кешірім деген үлкен Adam bulgasın adamın arasında her vakti de kıyıntılar bulat, her türlü jadeler bulat. Bunun razı tutarı yan arası bastalarında olsa burungu bulgan az birbirinin arasındağı az inşağın kıyıntılıkta birge geçireyik, birge ömürseyik, tatu tatu olayık degen ümitpen yan arası bastaydı. Таң лебімен, таң атысымен қазанда бұрқырап пісіп жатқан бауырсақтың иісі көрсі күнінің белгісі іспетті. Шаттық пен қуанышқа, ақбата мен молшылыққа толы бұл мерекеде мәре-сәре болған жұрт осы қырқынмен жаңа жылды 22-ші Наурыз мерекесін қарсы алады.